Иә, аптасына бір рет балық етін жеп тұру ашушаңдықтың алдын алады дейді ғалымдар. Сондай ақ күніне 10 грамм балық майын ішіп тұрсаңыз, бір апта ішінде терең әжімдерден құтыласыз. Ендеше бүгінгі күннің ең негізгі тақырыбын көріңіздер, және тұрмысқа қажетті өзге де пайдалы кеңестер алдағы бір сағатта. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, ал біз тікелей эфирдеміз. Батыс өңірде қызыл балық құрметті қонаққа тартылатын бастабақ саналады. Еттің орнына жүретін бұл асқа балық еті, қамыр және ыстық сорпасы да болады. Қалай дайындайды дейсіздер ғой? Не қосылады, дәмі қандай екені, оны аздан соң біз білеміз. Ол үшін арнайы шақырған аспазымызбен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің алғашқы қонағымыз нағыз аспаз, өз ісінің маманы Мейрам Бахатнұр келіп отыр екен. Мейрам, келіңіз. Мейрам десе қазір Мейрам болғалы тұр. Қайырлы күн, Мейрам. Саламатсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай? Керемет, рахмет. Қош, қош келдіңіз. Қош келдік. Бахатнұр. Бахатнұр. Мейрам. Қандай ерекше. Не мағынаны білдіреді Бахатнұр деген? Бахатнұр. Сонда Бахатнұр. Бахатнұр ғой. Бахатнұр, иә. А, Бахат емес, Бахатнұр. Бахатнұр ол куәлікте қате жазылып кеткен. Солай сіз қазір айтады. Менің ойымша сізді Бахатнұр деп атау керек. Не болмаса Бахат, Бахат деп еркелетіп айтса, әдемі естілетін сияқты. Қош келдіңіз, иә? Бахатнұр, көрдік, рахмет. Біздің бағдарламамызға сіз алғаш рет қатысып отырған жайыңыз бар, иә? Алғаш рет. Көңіліңіз қалай? Керемет. Тамаша, көңіл күй. Бақыт, қазіргі біздің тақырып қызықты болғалы тұр. Енді балықтан қазір тамақ жасаймыз. Балық жақсы көресіз бе? Иә, әрине, балықты өте жақсы көремін. Өзімнің тағамның көбінесе осы сазан балығын, көпшілікте осыны қолданамыз. Минтай, дүкендерден алып соларды қуырып жатамыз. Бұларды көбінесе асуға өте жақсы. Шіркінай, бүгін біз балықтан ет, балықтың жағы бір ет асамыз деп айтамыз ғой, сондықтан біздер де сонда бүгін балықты асамыз. Оның қамырын қалай жаямыз, жаймасын, оған не қосамыз. Кейбір жандарға картоп қосқан ұнайды, ал кейбір қыз-келіншектер картоп мүлдем қоспайды, сәбіз мүлдем қоспайды. Мына қазір батыстан қарап отырған біздің көрермендеріміз, мүмкін хабарласар, 55-37-76 байланысын өміріміз. Сіздер енді нағыз жақсы білесіздер ғой, атыраулықтар, Ақтаудың қазір көріп отырған көрермендері. Осы сіздердің кеңестеріңіз қажет, балықты қалай асасыздар, оның тұздығын қалай жасайсыздар, сорпасы дәмді болу үшін, қамыры дәмді болу үшін, мүмкін біз білмейтін қызықты бір құрамдарды айтып өтерсіз. Хабарласыңыздар, біз күтеміз. Ал енді сұрақтарыңыз болса, Бахатнұр ханымға қойсаңыздар болады, барлық сұрақтарыңыз жауап береді. Ал енді қосатын дүниелерді айтып өтейік, Бахат. Сіз алдыңыздағы қолғабыңызды, мынау, аппақ, киіп алсаңыз болады. Тазалыққа арнайы киген жөн, үйде болғанда да. Үйде кесіз бе? Иә, үйде көбінесе кір киюге тырысам. Ал жоқ болып қалған кезде амал жоқ, қолмен істей беремін. Өйткені барлығы дезинфекцияланған, тазаланған. Мен кейде, мен шын мәнісінде келсем, қолғап киіп, қамыр илеген өте ыңғайсыз. Иә, ол қамырды мен кигенде кимеймін бұны жазған кезде. Тек тураған кезде тағы бір басқалар жағдайларда. Ал енді қосатын дүниелерді айтып өтейік. Қосатын дүниелерді таныстырып өтейін. Мысалы, бізде бірінші балық, әрине, сазан балығы деп жатамыз. Одан кейін мен картоп қосам, әркім арғалай енді қалауынша, сәбізімізді қосамыз, пияз олар енді дұздыққа кетеді, қызанағымызда дұздыққа, балық қоспасы, приправа деп жатамыз, мынау міне укропымыз, мында мынау тұзымыз біздің, дұздыққа тағамға, ал мынау бір кесе, бір жарым кесе жаймаға арналған. Енді
дайындау жағын бастай береміз ба? Мынау балық қосып, дәмдеуіштер корицаға ұқсайды екен. Корицаға ұқсап тұр. Жақсы, тамаша. Енді балықты бізде аршылған ғой? Балық мұнда негізі аршылған. Тазаланған? Тазаланған. Оның әдістерін түсіндірмей қойын тазалап, білетін шығар бәрі. Көп адамдар біле береді деп ойлаймын оны. Ол жерде көп керек емес. Мынаны мысалы біз бірінші жуып тазалап алуымыз керек. Енді көбінесе сазан балығынан жасаған дұрыс деп ойлайсыз ба? Әлде нағыз кәдімгі үлкен қомақты анау бір ақ балық, қызыл балықтан жасаған дәмді болатын сияқты. Өйткені оның да бір сүйектері, анау қабырғалары дейді, сүйектері үлкен-үлкен. Иә, оның жаңағыдай қылқандары кішкентай майда болмайды. Кәдімгідей ет жеген кезде, былай балықтың несін жеген кезде өте ыңғайлы. Сезініп жеуге болады. Иә, өте дәмді келеді. Ал енді біз бүгін сазан балығынан жасағалы тұрмыз. Сазан балығынан жасаймыз. Мен сізге картоп пен сәбізді турауға көмектесейін. Көмектесіңіз. Мысалы, мынаны тазалап алдық. Мынаны мен мысалы басын бір бөлікке кесем, сосын үш бөлікке. Ну, көлеміне қарап жасап жатырмын. Бұл пышақ менікі ғой. Иә, сіз сол кішкентай пышақты маған беріңіз. Мынаны әрине басын кесіп аламыз. Басын кескен уақытта абай болыңыздар, өйткені ол қатты қолдарыңызға кіріп кетуі мүмкін тікенектері. Сіз қалай қылып, үлкен қылып тұрағанын ұнатасыз ба, әлде жіңішке қылып тұрағанын сізге ұнай ма? Мен ортасынан қақ жарайын да? Қақ жарайыңыз да, үшке бөле салыңыз. Үлкенде болған өте әдемі көрінеді. Мынаны үш бөлікке бөлем балықты. Мінекейлеріңіз, өздеріңіз көріп отырғандай. Қазір нағыз түстің кезінде үйде балықты, үйдегі мұздатқыштан балықты шығарып, жақсылап тұрып оған дәмдеуіштерді қосып, не болмаса сәл маринатта жіберсеңіз болады, ол ерекше дәм береді. Соның барлығын қосып, үйдегі бар картоп пен сәбіздері тазалап жіберіп, кешкі асқа не пісірсем екен деп ойланып отырған жандарға өте табылған жаңағыдай бір жақсы бір кеңес. Қазір осы балықты асып жіберсеңіздер болады. Сосын қанатын міндет түрде алып тастаған дұрыс. Оның қанаты қатты, қолдарыңыз кіріп кетпейді, абай боламыз. Балықтардың арасында пайдасында айта отырайық. Енді кальцийға өте бай. Омега 3. Омега 3. Омега 6, омега 9. Омега 3 қышқылы. Дәрумендер, витаминдер көп. А витамині, В витамин Д деп арғарай айта берсек көп. Балықтың майының өзін қандай емдерге пайда асырады? Иә, олар ас қазан емдеуге өте жақсы. Ас қазанға емдейді. Және де қан қысымына адамның бір қалыпта ұстайды балық жалпы. Әрі әйел келіншектер көбінесе диета жағын айтып жатады ғой. Айтып жатады ғой. Соған майды кетіреді. Қалай жасайды оны? Майды қалай кетіреді? Майды кетіреді, ол балық пен диета. Балықтың тағамынан дейсі ғой. Балықтың тағамынан диета ұстаған өте пайдалы. Майды кетіреді. Иә, ол еттен қарағанда жеңіл, тез қорытылады. Жеңіл, тез қорытылады. Ол жағымен келсем. Ас қазанға. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн, сіз жасай беріңіз. Алло. Иә, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз, айналайын. Нұрбек ханым, бірге таңдаймыз бағдарламасын үнемі тыңдайын. Өте бір жағымды қызсын, бір барлық мәселелерді үйреншікті үйретіп атсын. Мына балық жөнінде мен арал жақтың қызы едім, тек Ақтау емес, аралдың қызы болғаннан кейін балықты әртүрлі нәрсе жасауға болады. Аралда нағыз ең дәмді тәтті балықтар бар. Иә, иә, бұны асқанда сосын ана сом деген балық болады, көрген шығарсыңдар. Иә, иә. Содан қарма деген балық жасайды. Қарма деген балық. Ал оны қамырменен араластырады да ананы сүзіп алып, балықты алады да, содан кейін оны алғаннан кейін ана нені қамырды кесте көже сияқты кесіп, салып екеуін араластырғанда міне болады. Жалғыз асып қоймайды. Сонда естеріңізге салғымыз келеді, біз сондайды көбіне жейтін тұғымыз. Қазір мен Жаңақорғаннан хабарлап тұрмын, Жаңақорғанның 40 шақты Жаңақорғанға келдік. Біз аралда сөйтіп жейтін тұғымыз. Сон жаңа мен қыздарыммен хабарласып, соны да жеткізгім келіп жатыр. Құдай сол апай, көп рахмет. Есіміңіз кім? Иә. Есіміңіз кім? Әдемі.
Әдемі. Әдемі апай, көп рахмет. Сіз енді ана қыздарыңызға айтып, құрамын жазып, біздің бірге таңдаймыздың анау жеке парақшасына жіберсеңіз, нұр үстіне нұр болар еді. Біз де оны көрсететін едік. Жібереміз. Ал сендердің жеке парақшаларың менен не арқылы жіберу керек па? Иә, жеке парақшамызға. Ана қыздарыңыз білетін шығар үйдегі. Көп рахмет, әдемі апай. Әдемі деген есімі қандай әдемі. Дауысы да сондай жағымды. Және де ең қажетті бізге кеңес айтып өтті. Кеспе деді. Кесіп-кесіп, ана жаңа сом деген балық деді. Сонымен бірге жасайды екен. Енді нағыз шын мәнісінде аралдың балығына жететін балық жоқ. Ой, ең керемет, ең дәмді. Анау бірінші курстарда Алматыдан Оралға 3 күн пойыз барады ғой. 3 күн пойызбен жүріп бара жатқан кезде сол аралға тоқтайтынбыз. Аралда жаңадай күйдірілген балықтар сатады. Иісі сондай бір керемет ғажап. Тұздалған балықтар. Сүрленген дейді. Сүрленген жағын айта кетсем, мына жерде кептірілген балықтар. Кептірілген балықты көп тұтынған дұрыс емес. Бір жағын айта кетейін, өйткені ода концентратты заттар көп. Енді оны білеміз, бірақ жылына бір рет жеуге болады. Жылына бір рет, иә, бірақ жиі тұтынуға болмайды. Енді қызанақ тура жағын. Жақсы, сіз жұмыс бітті ма, ол не балықтар? Енді суымыз қайнап тұр, оған картошка мен сәбізді жиі тез сап қояйын, пісе берсін. Мен ақпарат айтайын, өйткені балықты тұздамас бұрын оны бір сағат тоңазытқышқа қойып қойыңыз. Сонда балығыңыз ерекше қызарып қуырылады екен. Сондай ақ балық сорпасына ешқашан лавр жапырағын қоспаймыз. Өйткені қайнатылған балық иісті тез сіңіріп алады. Тағы да бір ақпарат, бүгін әзірленіп жатқан қайнатылған балық 2014 жылы әлемдегі ең пайдалы тағамдар тізіміне енген екен. Сондықтан ең осы пайдалы тағамды бүгін бірге таңдаймыз бағдарламасында жасап жатқан жайымыз бар. Оған бізге көмектесуге келген Бақыт Нұрханым. Енді біз сәбізімізбен картопты салып қойдық. Жарнаманың уақыты да таяп қалған секілді. Сосын әрі қарай көрсететін боламыз. Тұз қосамыз ғой кішкене. Тұзымды қосып қояйын, мен балық демдеу үшінді балық салғаннан кейін саламын. Жақсы, түсінікті. Міне, бізге қажетті ас көгіміз дайын тұр. Жарнамадан соң қайтадан жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Дәрігерлер осы балықты күнделікті жеуге кеңес береді. Осындай бір тамаша дәмді диеталық тағамды қазір әрі қарай жасаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, арна қосылып болсын. Бізде астаған жарнама. Санаулы минуттарда печенье пісіру әдісін білесіз бе? Ол үшін бізге 100 грамм маргарин, 2 дана жұмыртқа, 70 грамм қаймақ, 120 грамм қант, 1 шым-шым тұз және қажетінше ұн керек. Алдымен маргарин, қаймақ, тұз және жұмыртқа сарысын қосып, жақсылап араластырамыз. Ал ұнды қамыр қолға жабыспайтын күйге жеткенше себелеу керек. Дайын болған қамырды 10-15 минутқа қалдырамыз. Осы уақытта қант пен жұмыртқаның ақуызын алып, миксермен көтерілгенше араластырамыз. Енді қамырды бірнеше бөлікке бөліп, жаямыз да ортасына ас қасықтың жартысындай ақуыз саламыз. Қамырды екі рет екіге бүктеген соң, қарапайым шанышқымен шеттерін өрнектейміз. Печенье 150 градуста қызып тұрған пеште 30 минутта піседі. Печеньеміз дайын. Көрнекті көріну үшін қант ұнтағын себіңіз. Ас дәмді болсын. Ардақты ағайын, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы. Біз өздеріңізбен әдеттегідей дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 1-2 аралығында күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Міне, бағана байқап отырған өткендей, біз бүгін балықты асудамыз, балықты сорпаға салып, қазір қамыры бар, картобы бар, сәбізі бар, пиязын тұздыққа қосып, қазір әдемі дәмді тамақ дайындаймыз. Бақтыр, енді келесі кезекте? Келесі кезекте қамырына келсек. Бұнда ұжы дайын. Тікелей эфир болғаннан кейін Бақтыр үйден дайындап алып келген екен. Ал енді айтатын, қалай дайындау керек? Айтатын болсақ, бұнда бір кесе. Бір жазбаға бір кесе жетеді. Мысалы, бір кесе су,
тұз бір жар, жарты қасық, кішкентай қасықпен оны жұмыртқа қосуға болады. Ол езілмеу үшін, әрі дәмді болу үшін. Бір жұмыртқа, кішкене ғана шым-шым тұз. Шым-шым тұз қосамыз. Қанжылым су. Қанжылым су. Или суық сумен илегенде жақсы, өйткені олар қатты болған сайын жақсы жазылады. Әлі езілмейді. Қанша минуттай қоясыз? Бір сағаттай, жарты сағаттай? Жоқ, бір 10 минут қоямын. 10 минуттай. Салафанға салып дейміз ғой, жұмсарып тұру үшін. Солай қоямын. Сосын дәмді болады. Ет асқан кезде де жұмыртқа қосасыз ба қамырыңызға? Иә, үйде бар болса қосам, а жоқ болса ерінсем ба дүкенге. Жай, осы сумен, тұзбен ғана. Елей қоясыз. Жақсы, түсінікті. Енді біздер міне қамырымыз жайылып, кесіліп тұр. Бізде енді тұздықты. Тұздықты алдын ала дайындала бергеніміз дұрыс. Сіз ана қызанағын турай беріңіз. Үйде қандай тамақтар пісіресіз көбінесе? Көбінесе шайға, пирожный дейді ғой. Тәтті тамақтар. Енді бәрін жасай беремін. Өзімен ағайын. Кондитерсіз бе? Өзіме үйретіп сабағын өткізем деуге болады. Кімнен үйрендіңіз осындай тәтті тамақтар пісіруді? Өзім ізденіп деп айтсам болады, шын мәнінде. Ешкім маған үйреткен де жоқ оны. Арнайы бір жерлерге бармадыңыз, жоқ, бармадым. Енді баратын ойым бар. Жақсы, түсінікті. Енді Бақтынұр, біз балықты қазір анау картоп пен сәбіз қайнады. Қайнады. Ол енді бір минуттай қайнап кетсін. Сосын бұл тек тез піседі, сол себепті мен салмай тұрмын. Өйткені бұл езіліп кетуі мүмкін, көп қайнаса. Сол себепті біраздан кейін бір қайнатам да, ол уже дайын болады. Салған уақытта оны жиі-жиі араластыра беретін қажеті жоқ. Естеріңізде болсын көрермендер, ол езіліп кетуі мүмкін. Түсінікті. Біздің енді көрермендер жаңағы Аралдан әдемі апайымыз хабарласып еді, алғашқы көрерменіміз болды. Басқа біздің көріп отырған аси ханшайымдар қалай жасайды екен? Осы балықты қалай асады екен? Маған қызық болып тұр. Хабарласып, өз тәжірибелеріңізбен бөліссеңіздер болады. Және де кеңестеріңізді айтып өтіңіздер. Біз қуана-қуана сіздерді осы байланыс нөмірімізге қосамыз. Ақпарат айта өтейін, дәрігерлер балықты күнделікті жеу бауыр ауруларының алдын алуға болатынын айтады. Сонымен қатар балық ақуызға бай. Балық ақуызда бой өсіруге ықпал ететін лизин қышқылы бар. Сонда яқы балық пен көптеген теңіз жәндіктері семіздікке бейім адамдар үшін де пайдалы. Бағана өзіңіз айтып өттіңіз ғой. Балық майындағы А дәрумені ағзаны тазартады, зиянды вирустарды жояды. Сонымен қатар адам терісіне де пайдасы өте көп. Ал көз жанарының көру әлсіздігі байқалған кезде ақсерке балығының майымен емдеуге де болады екен. Шын мәнісінде балықтың өте көптеген ауруларға және де айтып отыр ғой, бой өсіруге, кішкентай кезімізде айтатын балықты көп жеңдер, ойларың жақсы өседі деп. Сосын балықты көп жеген адамның кальций, тырнағы қаттайып жақсы өседі, шашы қалыңдап өседі. Миға әсері жақсы, ақпаратты тез қабылдап, әрі тез сақтап алуына өте ықпалы мол. Сосын ғалымдардың зерттеуі бойынша бұндайда теңіз жағасындағы өмір сүретін адамдардың жасы ұзақ болады екен, әрі аз ауырады екен. Мысалы жапондықтар. Жапондықтар олар осы теңіздегі балықтарды көп қолданады, көп жейді. Қазір енді соңғы осы мен бір екі айда осы бір ақпаратты айтып өткем, өзім жаңа интервьюді оқыған кезде, бір сұхбатты оқыған болатын. Ол кезде 50,000 жапондық қазір 100 жасап отыр. 100 жасқа келген. Соның барлығы осы тағамның. Тағамның арқасында. Және де әрине спортпен шұғылданады. Жапондықтар сонда ойлаңыздаршы, 50,000 адам 100 жасқа келіп отыр. Тамаша емес пе? Немере көресіз, шөбере көресіз, шөпшек көресіз, олардың тұрмысқа шыққанын, үйленгенін барлығы. Неткен бақыт дейсеңізші. Және де 100 жасқа келіп бір айтады ғой жаңағы бір есінен адасып деген сияқты. Ондай дүние жоқ. Кәдімгі 90-100 жасқа келген ата-әжелер спортпен шұғылданады. Ширақ, басқа елдерге барып, мемлекетке барып, кәдімгідей рюкзактарын асынып алып, кәдімгі қыдырады, әр түрлі мемлекетке барады. Біздер енді 60-қа келген кезде, ой бай, шал болдым, кемпір болдым, енді үйде отыру керек, ешқайға шықпайым, тек қонаққа барсам жетет деп, біз алдын ала солай айтамыз. Қазіргі кезде
сіздер білесіздер, 50 жас, 60 жас деген ол түк емес. Әлі егер де спортпен шұғылданып, салауатты өмір салтын ұстансаңыз, ішімдік ішпей, темекілер шекпей, зиянды заттарды қолданбасаңыз, менің ойымша 80 емес, 90 емес, 100 жастан да асуға болатын сияқты. Міне, енді біз балықты салайық. Иә, балықты салайық. Мына жақта мынау картобымыз, сәбізіміз қайнады. Енді балықты мына жақта салайық. Некелеріңіз бітіп саламыз. Дәмдеуіштерді саласыз ба? Иә, қазір дәмдеуішті саламын. Балықты салып болған үшін. Бірақ тұзды салып қойдым. Әркім әрқалай салады ғой тұзды. Кейбіреуі аштыны жақсы көреді, кейбіреуі тұзды аз жақсы көреді деген сияқты мына жерде. Енді диета ұстайтын жандар тұзды аз салған дұрыс. Тұзды аз салған дұрыс, иә. Диета ұстайтын адамдар көбінесе. Дегеніңіз, демдеуішімізді салдық, балығымызды салдық. Бұны көп араластырудың қажеті жоқ. Бір рет аударса жетеді, егер аудару керек деп білсеңіз. Енді тұздығына кірсек. Тұздығымыз не дайын. Қазір анадан сорпа аламын. Тұзымызды қояйық. Сәл ғана май қосуға бола ма, әлде тек қана сорпасына ғана? Негізі сорпасына ғана дұрыс. Кейбіреулер майды жақсы көреді, қосып жатады. Кейбір жандар сәл болса да май қосады. Сәл болса да қоспаса тұра алмайды. Негізінде тұздық дегеннің өзі сол сорпасына ғана. Сорпасына ғана. Жасалмадым. Ал қызанақтың орнына не қоссақ болады тағы да? Марку, сәбіз бар ғой бірақ. Ну, не қоссақ болады? Пияздың өзімен ғана. Пияздың өзімен ғана істеуге болады. Мысалы, қияр қосуға болады. Әр кімдікі, әр қалай, иә, кімге қалай. Жақсы. Біз бүгін енді қазір қызанақ қосудамыз. Иә, құрметті көрермендер, қазір көріп отырған біздің көрермендеріміз, ас үйдегі жеңгелер, аналар, әпкелер, біз тікелей эфирдеміз. Қазір балығымыз бен картоп сәбіз пеште тұр. Газымызға қойып қойдық. Енді тұздыққа кірсеміз. Сіздер қазір осы тағамды қалай жасайсыздар? 55-37-76 байланыс нөміріміз және де біздің әлеуметтік желі жұмыс жасап тұр. Енді қосылған жандарға айтатын болсақ, біздің бағдарламамызды сағат 7-8-дердің шамасында www.kasterka.kz сайтынан қайталап көрулеріңізге болады. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба, Нұрбүйіл ханым? Саламатсыз ба, тікелей эфирдесіз. Мен Маңғыстау облысынан соғып тұрмын, Қоршаш пен қаласынан. Нағыз балықтың отаны. Иә. Маңғыстаулықтар. Сосын енді біздің жақта андай сазан көп атпаймыз. Біз сазан, кефаль, олар құруға арналған біздерде. Строго. Сіздер енді балықтың отаны болғаннан кейін әрине сазанды аса бір қатты құруға деп санайтын шығарсыздар. Енді көбінесе қызыл балық пісіресіздер ғой сіздер. Иә, қызыл балық мен инстаграм сізге дайректке жіберіп қойдым, суреттерімді өзім атқан қызыл балықты. Сосын біздерде мысалы қызыл балық, семіз қызыл балық қайнап тұрған суға саламыз картошкамен бірге. Бір қайнағасын картошка піскесін түсіріп, нанын қалыңдау қылып саламыз да, ішіне жаңағы помидор ішіне қоспаймыз, қара бұрыш и тұз. Соған біз батырып жейміз дейді. Тұздығына пияз қосасыздар ма, әлде қоспайсыздар ма? Жоқ, пияз қоспаймыз. Иә, өзің ғана, яғни сіз... Иә, өзің ғана бетіндегі майына, сорпаның бетіндегі майына тұз, бұрыш қосып, жаңа балықпен тұздық есебінде бүйтіп батырып жейміз. Шіркін, маңғыстаулықтар, ертең сізге барған кезде осы тағамды міндетті түрде дәм татам ау деймін. Келіңіз. Рахмет үлкен, көп рахмет кеңесіңізге. Иә, алғысымыз шексіз. Міне, айтты ғой, сазанды біз қуырамыз деп. Енді шын мәнісінде сіздерде мүмкіндік бар. Барлық біздің көрермендерімізде ондай мүмкіндік болмауы мүмкін. Сондықтан әрине біз бүгін сазан балығын алып, қазір енді сол сорпасын жасап жатқан жайымыз бар. Балық асып жатқан жайымыз бар. Енді тұздығына көрсетіп болады. Мына жақтан мен бірінші сорпа құйып алайын мына жақтан. Қорқып кеттім ғой. Міне нағыз, келей, кер.
кішкене ғана май қосылған екен басында. Сол қызып тұрғаннан кейін әрине шашырап жатқаны сондықтан іштең етпейді. Ешкім күйген жоқ, ешкімге ештеңе болған жоқ. Енді қазір пиязымызды. Енді бір көрермендеріміз Бақытнұр сорпасын ішуге бола ма деген сұрақ қойды. Қалай ойлайсыз, сорпасын ішуге бола ма, болмай ма? Болады. Мен күйеуім жаққа қонаққа барған уақытта бірінші рет көрдім балықтың сорпасын ішкен. Сорпасын ішкен. Сол себепті ішуге болады. Өте пайдалы. Ішуге болады. Мен ойлаймын, ана бір балықтың сорпасы дейді, уха. Оны да бір әдемі қып жасайды, оны да ішеді ғой сорпасын. Менің ойымша ол қорқудың қажеті жоқ. Тазаланған балық, барлығы тазаланған. Оған тазаланған картоптар мен сәбіз қосылды. Енді бетіндегі мынау сөлі дейді ғой, ол жаңағы артық анау майлары деп айтып жатады ғой, сол сөлін алып тастап. Сөлін алып тастап, сосын сүзгіштен өткізіп, сүйегі бар деп қорқатын жағдай болса, сүзіп ішкен болады ішуге. Қорықпаңыздар, ішіңіздер, өте дәмді, денсаулыққа. Енді мына қамырын қай уақыттан кейін саламыз? Қамыры міне балығымыз біраз қайнады. Шанышқы көрсетіп жүрсеңіз бар болса. Иә, басқа да. Сіз мына жерден тексерейік. Мында тексеріп қарайық, пісіп қалыпты. Балығымыз тез піседі. Міне мыналарды қазір бір минуттан кейін алып тастаймын, сосын кейін қамырын саламын. Жақсы. Піскен бе екен? Иә, ыдысымыз сүзгі, міне мынамен алайын, осымен ыңғайлы болады. Жақсы. Маған сала берейін. Екеніңіз бұл пісті. Кінай тікелей эфирде өздеріңіз байқап отырсыздар. Екеніңіз жақсылап суын ағызып, сүзіп аламыз. Сорықтырып. Екеніңіз не балық тез пісет көріп тұрғандарыңыздар. Салғанымызға бір 3 минут қана болған шығар. Бір жақсы балық тез піседі, және жеңіл тез қортылады. Тез қортылады, ас қазанға тез қортылады, тез сіңеді. Бұл болды, енді қамырды саламыз. Қамырымызды салсақ болады. Иісі сондай аңқып тұр, әдемі иісі. Келіңіз, мына жаққа тұрыңыз. Мына жаққа тұрайын, иә. Көрермендерге көріну үшін. Міне, енді жаймасын салып қояқ. Балығымыз пісті. Не деген ерекше әдемі тамақ. Осы қамыр жеткілікті. Ай, шіркін-ай, мына жерде тұрып, мына балықты, мына тағамды жемеуге болмайтын сияқты. Тіл үйретін сияқты. Қарап отырсаңыздар. Қамыр піскеннен кейін? Қамыр піскеннен кейін оны тәрелкесіне бір қойып, оның үстіне мына тағамдарды сәндеп, сосын ас көкпен. Ас көкті себеміз. Әдемі қылып. Бетіп сеуіп қоямыз ғой. Әдемілеп сеуіп қоямыз. Балық таңдау жағын айта кетсем, мысалы, жас немесе тоңасылған балық таңдаған дұрыс, естеріңізде болсын. Тоңасылған және жас балық жаңа уланған ғой. Ода дәрумендер көп сақталған болады. Әрине, қатқан, мұздатқышта бір басқа елден келген балықтардан қарағанда жаңа уланған балықтың дәрумені өзінде сақталып тұрады. Сол жағында ескере кетсеңіздер болады, таңдау жағына. Қандай балықтың ұтасыз? Өзім қызыл балық. Мүмкіндік бар ма қызыл балықтар алуға мүмкінделікті? Жоқ. Қазіргі кезде оның өзі бір тапшы. Тапшы, иә. Дефицит. Анда сонда ғана жейміз оны. Кәдімгі шортан. Шортан, сазан. Ақсерке. Ақсерке, иә. Сондайларды тұтынып жатамыз. Судак, тарады деп жаңағыдай. Ондайларды. Қалай қуырасыз?
қуырғанда сырты қытырлақ болып шығу үшін кляри дейді ғой. Сондай болып шығу үшін не істейсіз, не қосасыз? Көбінесе онымен аударып жатамын. Ол жағынан да қытырлақ болады. Қамыр. Сосын көбінесе духовка дейді ғой. Соған картоп қосып пісіріп жатамыз. Майлы болмасын деп. Міне, қамырымыз да болып қалды. Бұны сүзіп аламыз. Тарелке. Сүзе беріңіз. Міне, қамырымыз болып қалды, сүзіп аламыз. Кейіңіз. Суынан жақсылап сүзіп аламыз. Кейіңіз. Балықты да жиі тұтына беруге болмайды. Аптасына бір, немесе екі рет тұтынған жөн. Мекейіміз, қамырымыз дайын болды. Енді тұздығымызды қаласақ, ол да дайын. Тұздығымызды алайық. Қазір бетіп қойамыз. Қамыр, жұп-жұп. Мұны қамырымызды осыған саламыз бірінші. Әдемілеп. Қатты жабысып қалмау үшін кішкене тұздық құйып жіберейік. Тұздық құйып жібереміз назерден. Тұздығымыздың түсі де әдемі болыпты, көріп тұрғаныңыздар. Әдемі, есі де керемет. Осылай тұздықты құйып жібереміз да. Одан кейін мұна жақтан картобымызды қолмен әдемілеп басынан салып қояқ. Бас ұсынамыз. Міне кейіңіз осы жеткілікті әзірге. Осылай үлкен тәрелке болған жағдайда сәндеуге болады өздеріңіз. Қарайсыздар. Міне кейіңіз балықты осылай асамыз. Оны еш қиындығы жоқ, өздеріңізде жаңағына тамашаладыңыздар. Көп рахмет сізге. Ас болсын, бірге таңдаймыз. Бірге таңдаймыз, өте тамаш айттыңыз. Сәлден соң қысқы киімдерді сақтау әдістерін бірге үйренеміз. Арнадан алыстамаймыз. Ұлттық арна көрермендері, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама бірге таңдаймыз. Біз өздеріңізбен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Қыстың ызғары басылып, көктемнің шуақты күндері жақындап келеді. Жылы киімдерді келесі қысқа дейін сөрелерге тығып қойса да болады. Алайда ол киімнің тез тозуына, иістеніп кетуіне әсер етеді. Күйе көбелек, көбелек пен шыбын шіркейді бірінші кезекті кір киім жинайды. Ендеше дәл қазір шифонердегі қысқы киімдеріңізді шығарып, оны рет-ретімен сақтау жолдарын бірге үйренеміз. Ол үшін қазір көмектесетін барлық осы қызықты тәсілдермен бөлісетін келесі қонағымыз келіп отыр екен. Таңыз болыңыздар, Дария Дәулет қызы. Дария, келіңіз. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай, Дария? Жақсы, тамаша. Көктемнің алғашқы күндері. Құтты болсын. Наурыздың алғашқы күні, кеше алғыс айту күні болды. Бір-бірімізге алғыс айтып, гүл сыйлап, қызықты жағдай болды. Дария, мен енді қыз баласы ретінде сізден сұрағым келіп отыр. Жақында бөпелі болдыңыз, мен құттықтадым. Қалай осы тез формаға келесіз? Білмейім, шынды айтсам. Ешқандай корсетті, поезда тақпайым, ішінді де байламайым. Генетикалық код шығар, білмейім, анамнан келген. Екі ұлыны және бір кішкентай қызғалдағыңыз. Үш баланың анасы деп кім айтады? Қараңыздаршы,
сондай тездетіп барлығы жинала қалатын бақыттысыз. Негізі ең басты проблема ғой қыз-келіншектерде босанғаннан кейін өзін қайтадан қалыпқа келтіру. Яғни сіз спортпен шұғылданбайсыз, диета ұстамайсыз. Жоқ, енді қарапайым үйде жаттығуларды жасаймын, бірақ емізулі болғандықтан ешқандай диетаны ұстамаймын. Шектеу қоймайсыз. Аяғым ауыр кезде көп тамақ жеген жоқпын. Әр нәрсе өз орнымен. Меніңше аяғы ауыр әйел екі адамның орнына емес, екі есе пайдалы тамақты жеу керек. Екі есе көп емес, екі есе пайдасыз болса, сол жеткілікті. Соның барлығын сіз кәдімгі ұстап жүрдіңіз ба? Егер тортты көрген кезде, тәтті тамақтарды көрген кезде, кешке қарата тоңазытқышты ашып жіберіп жеу деген болмады ма? Болды, болды. Бірақ менде негізі мен өзім қатты толмаймын ешқашан да. Жақсы, түсінікті. Дария, енді келгеннен кейін біздің көріп отырғанынау босанған қыз-келіншектерге де кішкене ғана ақпарат болсын деп айтып жатқан жайым бар еді. Дария, енді бала шаға, отбасы, бұйыртса қыстық киімдердің барлығын салып, рет-ретіне келтіріп, кейін жаздық көктемдік киімдер шығарасыздар. Осы ретте қалай жұмыс жүріп жатыр? Негізі кеше өзім осы жайында ойланып едім. Маған қыздар хабарласпай тұрып, көктем келді, шкафтың ішін босату керек, басқа киімдерді ауыстыру керек деп. Үйде енді біз 5 адам болдық қой, зат көп, қысқа киімдер, әрқайсымыздың 5-6 киімізден бар, сондықтан оның барлығын іліп қоюға көп орын алады. Әрине, қысқа қалын киімдерді, тондарды барлығын іліп қоямыз, бірақ қарапайым күнделікті киетін киімдерді жинап қою керек. Біріншіден мен қалай күтім жасаймыз? Қалай күтім жасаймыз? Алдымызға тонға көшекші. Қазір толып отырған қыз-келіншектердің бір-біреуінде бір 5-6 тоннан бар деп ойлаймын. Иә. Тон демекші, жақында техника дүкеніне бардым, сонда тоңазытқыш көрдім, тонға арналған. Сонда дейсігеніңіз бар ма? Таң қалдым. Өзі бір штука ғана сатылады екен Астанада. Бағасы 350 мың, мен айтамын, мынау бір тонның бағасында екен десе. Қанша тон сияды? 3 тон сияды екен ішіне. Тек қана? Неше түрлі қызықтар бар екен. Қызық емес. Алмаймыз ондайды. Қайтеміз 350 мың теңге ақша шығарып, оның ішіне тек қана 3 тон сатып салып қоясың да? Қойшы, одан да кәдімгідей қарапайым үйде қолданатын тәсілдерді пайдаланып сақтап қоюға болады. Қазір Дария оны түсіндіріп айтады. Ең бірінші кез келген нәрсені сақтамастан бұрын біз оны тазалап алуымыз керек. Яғни сырт келбетіне қарап, егер кірленген жерлері болса, дақтары болса, оның барлығынан тазартып. Біріншіден келесі өзімізге кигенге ден қайлы, бізде қыс айтып келмейді. Кез келген айда келе салуы мүмкін, сондықтан да шұғыл жағдайда шығарған кезде киіміз дайын болсын. Қаңтар айында қыс кеп қалуы мүмкін Астанада. Иә, кез келген уақытта келе береді. Қыркүйек айында. Қыркүйекте де келе береді, иә. Қыркүйекте, иә, қаңтар деп. Сондықтан ең бірінші біз тазалап алуымыз керек. Әсіресе мынау тондарды, яғни жүннен жасалған заттарға ерекше күтім қажет болады. Өзіміз күн үйренген күйе көбелек жеп қоймас үшін біз тонды біріншіден тазалап алуымыз керек, оны жинамастан бұрын. Ол үшін 1 литр жылы суды құйып аламыз. Оған 3 ас қасық уксусты, яғни сірке суды қосамыз. Көзімен қосып салайын, қасығым жоқ. Шамамен 3 қасық. Жақсап араластырып, міндетті түрде қолымызға қолғап киіп аламыз, өйткені қолды күйдіріп жіберуі мүмкін. Күйдіріп жіберуі мүмкін, одан кейін сірке судың иісі кетуі қиын. Мақтаны алып, сығып алып, жақсылап тұрып, дымқыл күйінде тонымызды сүрте бастаймыз. Сыртын ғана. Сыртын ғана, әрине. Бөлініп қалмай ма, Дария? Жоқ, бөлініп қалмайды. Ал енді қымбат-қымбат тондарды да осылай жасаймыз ба? Осылай жасай бересіз. Сол кәдімгі деп айтып жатады. Сумен аз ғана сірке су, яғни егер де сіз, біз білмейміз ғой, кейде біз шкафымызда сол күйе көбелек бар ма, жоқ па. Мысалы, біз екеміз үйренгеміз, иә, химчисткаға барып тапсыра салу бізге әрине оңай. Ал кейбір жерлерде, кейбір аймақтарда химчистка жоқ. Әрине, әрине. Я болмаса, жаңа босанған әйелдер оның заттарын жинап қойғысы келеді, бірақ шыға алмайды кішкентай баламен. Сондықтан үй жағдайында қалай тазарту керек екенін айтып өтейін. Жаңағы күйе көбелектердің кішкентай балапандарын қалдырып кетеді ғой. Иә. Ұяшықтарын. Соны осы сірке су өлтіріп шығарады. Сондықтан да мен осы тәсілмен бөлісіп жатырмын. Міне, көрдіңіздер ма? Сұртып шығамыз. Біздің айт қазақтың қыздары, қыз-келіншектері сондай пысық,
Қазір кішкене мынандай бір қара дақтар бар. Үйде бөпелермен отырған, үйден шыға алмай химчисткаға осындай тазартуға бере алмасаңыздар, тонды үй жағдайында тазалап шықсаңыздар болады. Міне, мына біздің тазартылған жеріміз. Азап дымқыл болды, оны қолымызбен былай-былай сүртеміз. Толық кепкенін күтеміз, содан кейін ғана барып, оны іле бастаймыз. Егер де сіз кішкене суды көп қолданып қойсаңыз, яғни бүрсіп қалса, оны фенмен, шаш кептіргішпен үстінен жүріп өтсеңіз, я кептіріп өтсеңіз, ол қайтадан өз орнына қалпына келеді. Иә, орнына қалпына қайтып келеді. Келесі, енді тонды түсіндік. Тонды енді осылай тазалаймыз. Тазаладық, енді жинайық. Тонды негізі кез келген тон болсын, ол яғни механикалық воздействие ұстағаннан, майыстырғаннан, былай орағаннан ол кішкене да болса өзін бастапқы күйін жоғалтады. Кез келген нәрсені бүктеп тастасақ, ол мұжылып қалады ғой, сол секілді тонға да бұл қатысты. Сондықтан да менің кеңесім мүмкіндігінше тонды әлгіш бар ма бізде? Әлгіш жоқ екен. Әлгішке орап, сыртынан киім қаптайтын арнайы тыстар болады. Я болмаса киіміздің костюм шалбарыңыздың сыртын шешіп аласыз, оны алып, тонға қаптап, іліп қоямыз. Өйткені тон өте көп орын алмайды, сондықтан мүмкіндігінше оны шифонерімізде шкафта сақтағанымыз дұрыс. Бірақ оны сақтамастан бұрын шкафтың ішіне де арнайы жаңағы күйе көбелек келтірмейтін заттарды қою керек. Қазір дәрханаларда, дүкендерде арнайы таблеткалар бар. Ал егер сіз ауылды жерде, яғни ондай үлкен дүкендері жоқ жерде болсаңыз, кәдімгі қарапайым қарашай. Шайдың пакетиктерін алып, шкафқа салып қойсаңыз, ешқандай да күйе көбелек те басқа да иістер келмейді. Шыбын-шіркей де келмейді, жағымсыз иісте болмайды. Оның үстіне, егер дымқыл ауа болса, үйіңізде влага болса, сіздің тоныңызға еш нәрсе болмайды. Керемет әдіс. Оны неге пайдаланып көрмеске, енді сол іске кірсеміз, оңтүстік аймақтарда көктем шығып кетті, кәдімгідей гүлдеп, жер гүлдеп жатыр, сондықтан нағыз сіздерге пайдасы зор. Қазір қара отырып, кешке қарай осы әдісті пайдаланамыз. Ал енді мынау шығыс жақта әлі, солтүстіктерде әлі қыстау, бір ай күтеміз, бір айдан кейін осы жұмысымызды бастаймыз, иә? Иә, сіздер YouTube-тан көріп аласыздар, бір айдан кейін. Иә, бағдарламамыздың қайталауын қарайсыздар. Енді барлығымызда бар куртка. Ұлымызда, қызымызда киет. Астанада 5-6 ай бойы киеміз курткамызды. Ой, ең жақсы, суықтан қорғайтын осы. Ең әуелі бірінші кезекте жаңа айтып өткендей тазалап аламыз. Өйткені ішінде біз киеміз, оны терлейміз, басқа да түрлі факторлер бар, шыбын-шіркей бар, сондықтан киіміз өзін басып қалпын сақтау үшін міндетті түрде оны тазалап аламыз. Тазалап алғаннан кейін бұндай курткаларды, күртешелерді кәдімгі кір жуғыш машинада 30 градуспен жуып алуға болады. Бірақ міндетті түрде сіздің температураңыз жуғанда да, шайғанда да біркелкі болу керек. Яғни бір ыстық, бір салқын болмау керек. Сонда мынау ішіндегі жүндері жиырылып қалмайды. Ал егер де толығымен жүн болған жағдайда, міне мына куртка жақсылап ортасынан тігілген, сондықтан жүндер бүрсіп қалмайды. Ондай болмаған жағдайда күрте жуылғаннан кейін жай қолыңызбен былай сықпасаңыз, ол орнына қайтып шыға келеді. Тазалап болғаннан кейін жақсылап жинаймыз, бүктейміз. Міндетті түрде құп-құрғақ қылып балконда кептіріп аламыз. Дымқыл болса, әйтпесе еш шығарып көгеріп кетуі мүмкін. Күннің көзіне қоямыз. Барлық шаң, тозаң, шыбын-шіркейдің қалдығы болса, барлығы бізде кетеді. Жинап алып, тамаша қып, целлофанға орап, онда салып қоямыз, иә? Иә, бұл бізде арнайы салған. Міне қарасаңыз, бұл вакуумды пакет. Яғни қазір біз бұны саламыз ішіне. Кез келген дүкеннен алсаңыздар болады. Біріншіден бұл ешқандай бөтен иістерді, шыбын-шіркейді, басқа да заттарды кіргізбейді, жатқан күйі жабықтырады. Ауасын шығарып? Ауасын шығарамыз қазір біз. Жақсылап тұрып жауып қоямыз. Керемет. Енді ауасын шығарайық.
Иә, ауасын сіз мен шығара берейін. Дария, сіз мына тоқылған жемпірлер, қазір біздің енді тікелей эфиріміз ғой. Бір сағат уақыт жоқ. Барлығы шектеулі. Сіз мына тоқылған киімдер жайында айтып өтсеңіз. Тоқылған киімдер жайында айтатын болсақ, яғни міне қараңыздар. Не болмаса ауасын енді оп-оңай басып тұрып, және шаң сорғышпен де шығарамыз. 70%-ға дейін көлемі азаяды. Нұргүл артымызда шаң сорғыш бар, сізге керек болса. Жоқ. Мына жерде. Тоқылған киімдерге келетін болсақ, оны мен шкафта сақтауға кеңес бермес едім. Өйткені ол ілініп тұрған жағдайда ол өзінің алғашқы формасын жоғалтады. Міне, мәселен, бұлай ілініп тұрса, мына екі иық жағы созылып кетуі мүмкін. Және тоқылған заттар көрдіңіз бе, өте нәзік қой, біз оны іліп алып кетуіміз мүмкін. Сондықтан да оны жинап тастағанымыз жөн болады. Егер сіздің үйіңізде вакуумды пакет жоқ болса, қарапайым өзіміз үйренген коробканы қолдануға болады. Міне, 4 бұрышты коробканы аламыз. Не үшін саламыз оны, Дария? Барлығын жинап қоямыз. Біз оны тазаламаймыз ба ешқандай? Тазалаймыз. Жуып алғаннан кейін заттарды, құрметті көрермендер, барлық заттарды алдын ала жуып, жақсылап кептіріп, үтіктейтін нәрсеңізді үтіктеп дайындап аласыз алдын ала. Сосын барып коробкаға саламыз. Иә, коробка болсын, пакет болсын, сырт киімнің қабы болсын, барлығын содан тазаланғаннан кейін ғана саламыз. Малақай болсын, шарфтарыңыз болсын. Міне, бір қатар салып алғаннан кейін оны ортасына біз қарапайым газетті саламыз. Әрбір үйде табылатын. Газетті неге саламыз десеңіз, мынау баспаның иісі, ескеп көріңіз. Түрлі басқа иістерден, жаңағы күйе көбелектен, бояулардан сақтайды. Және де егерде дымқылданып кетсе, барлық дымқылды өзіне жинап алады. Өйткені бұл коробка ғой, сырты да қағаз, кез келген жағдай болуы мүмкін. Егер оны балконға шығарып қойсаңыз, су төгілуі мүмкін, басқа да. Газеттің иісі бұрыннан осы барлығымызға мәлім. Осындай шыбын-шіркейлерді, құрт құмырсқаларды жақындатпайды. Иә. Сондықтан соны салып қоямыз. Және де қазір мындай дүкендерде арнайы иістендіргіштер бар. Кез келген шыбын-шіркейді қуатын, яғни қарасаңыздар, оны да қасына қосып саламыз. Ал егер де сіздің үйіңізде немесе жақын жердегі дүкенде олар сатылмаса, сіз үйде, үй жағдайында оны өзіңіз оп-оңай істей аласыз. Ол үшін біз апельсинді аламыз, қарапайым апельсинді. Сыртын ашып, жақсап құрғатып, жақсылап қабығын құрғатамыз. Өйткені ол коробкада тұрған кезде, пакетте тұрған кезде көгеріп кетуі мүмкін. Қабығын бөліп-бөліп салып қоямыз. Сонда хош иіс сақталынады, тұрып қалған киім иісі болмайды және де киіміз әрдайым ұзаққа сақталады. Көп рахмет, Дария ханым. Осылай әдем болып жүріңіз. Бала шағаңызға, отбасыңызға амандық тілеймін. Уақыт бөліп келгеніңіз үшін көп-көп рахмет. Иә, сәлден соң ескі күртеге жаға тігіп, жаңа өң береміз. Арнадан алыстамайық, бізде аздаған жарнама. Иә, ардақты ағайын, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы. Біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Көктемгі ауа райына ыңғайлы киім ол күрте. Кеудені жылы ұстап қана қоймай, кез келген киіммен үйлесіп кете береді. Солай емес пе? Біздің келесі қонағымыз бұл киімге жаңа өң берудің әдістерін ойлап таптым дейді. Еретем деп келіп отыр екен, таныс болыңыздар. Тігінші Салтанат Дүйсебаева. Салтанат ханым, келіңіз. Саламатсыз ба. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Иә. Біз сіздерге бүгін мына жұлдызыңыз қалай, жақсы ма Салтанат? Салтанат. Болшы маған қолғанатты кішкентай кезіңізде. Ән айтатын ба еді? Көрші ауылдың ағамын. Достары, бауырлары, жігіттері. Ағаңыз айтады ма? Иә. Иә, ағасы жаңағыдай қарындасына айтатыны, болшы маған қолғанатты. Негізі мен осы бір әнді естіген кезде өзім бұрында таңғалғам. Салтанат, енді бүгін тақырыбымыз ерекше. Соны ол идея қайдан келді? Жаңағыдай бір өң беру, өзгеше қылып тігу,
Оны қайдан ойлап таптыңыз? Өз ойымыздан, арқаша көп ескі киімдер қалады ғой үйде. Иә. Yeah. Соны көп нәрселермен араластырып, көріп, ойластыруға болады оны. Үйде отырғанда, например, көп нәрселерін... Ағаңыздың осында жиделеріне тіктіңіз бе, тік бердіңіз бе? Иә. Көп ағаларыма, жаңағы әкеме, бәріне осы көбінесе қымбат киімдер жаңағы жақсы болады, көп бір жерлер ғана кетіп қалады да, и оны тоқтауға қимайсың. Сосын кейін аласың, басқа нәрселермен ойластырып, соны біріктіріп, ұйқастырып дейсіз ғой. Сәндеп. Иә, сәндеп, әдемілеп. Сосын қуанып киіп кетеді. Тамаша. Енді қазір сол әдісті бізде пайдаланамыз. Сіздер де мұқият қараңыздар. Сұрақтарыңыз болса 55-37-76 байланыс нөміріміз. Хабарласыңыздар. Біз сіздерді күтеміз. Енді міне, бізде жиде және көйлек. Және көйлек. Ерлердің көйлегі. Мен осы жидеден қазір рубашкадан жидеге обман қағып тігуге қояйын деп отырмын. Оны мына жеңін қиып тастайсыз ба? Жоқ, мен нан жиденін ба? Иә. Жоқ, жидені қимаймын. Только рубашканы. Рубашканы қазір мен көрсете берейін ба? Әрине. Құдай ау, сіз көрсетуге келдіңіз, салтанат. Салтанат. Мына жиденің рубашкасының иығынан бастап 7 сантиметр алсаңыздар, сөйтіп 7 сантиметр. Ал неге 7 сантиметр? Ну, чтобы мынаның жиденің шетінен шықпайтындай, лишний, жақсы жататындай. Артығы. Артығы, содан кейін оны кейін бүйтіп обработка жасап. Жиден жемпір. Жемпірдің ішіне салып қойға болады. Жақсы. Шытқа шықпайды, удобно. Біз қазір ыңғайлы, кішкентайлық қоятын болсақ, оған уже былай шығып кетеді, не рубашка былай жата, дұрыс жатпайтын болады. Жақсы, көрсетейік. Қалай жасалынады екен, қазір өздеріңіз байқап отырсыздар. Алдынан 7 сантиметр. А, барлық шетінен? Барлық шетінен қиып шығамыз. Міне 7 сантиметрлерді алдық. Жағаның ең тігілген шетінен бастап. Мынаның барлығын 7-7 сантиметрден алып шықтық. Кейін. Одан алшық алуға да болады. Қиып шығайын. Иә? Енді осындай үйде киілмей қалған кейде жиделерде болуы мүмкін? Болады, иә. Оны көбінесе... Түсі өңіп кетуі мүмкін? Иә, алдына бір нәрсе тамып кетеді, ол кетпей қалады. Көптеген жағдайларда. Міне. Сіз кішкене ғана қылып, кішкентай қылып қыпсаңыз. Істемейді. Бұны обработкасын әдемілеп жасауға болады. Асықпай. Оверлоктап, әдемілеп. Ішінде таза болу үшін жасауға болады. Осы міне. Міне. Жиденің жағасын қиып алдық. Кейін. Кейін. Бұны аламыз, ішіне саламыз. Жемпірдің ішіне саламыз? Жемпірдің ішіне саламыз. Қазір. Ішіне қойып, міне? Ішіне қойып. Мына жидені, мына иығын мен сіздерге былай көрсетейін. Біріктіріп тігіп шығамыз? Біріктіріп тігіп шығамыз, иә. Мына иығы мен мына бір-біріне келістіреміз. Чтоб таза, удобно болсын. А, мынау 7 сантиметр және де көрініп тұру үшін, және тігуге де сіз орын қалдырасыз, иә? Жақсы, жылжып кетпес үшін сіз инелермен қыстырып қоямын. Керемет. Міне жігіттердің қазір жемпірінің ішіне өздеріңіз байқағандай жігіттердің ер азаматтардың жидесін алып, оның жағасын және мына шетінен бір 7-7 сантиметр алып, былай қылып қиып оны. Кейін мынау жемпірдің ішіне салып қоямыз. Салып қоямыз. Оны айналдырып тігіп шықсақ, сонда бір қараған кезде мынау көйлекпен, яғни жидемен жемпір киілген сияқты, жаңа айттыңыз ғой, обманка деп қазірдің өзі сөйтіп айталады, иә. Енді қазақша баламасына келетін болсақ, жиде мен жемпір қосылған ер азаматтардың киімі деп атауға бола ма? Солай. Хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз бе, Нұрбегүл ханым? Ау, сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз.
Сізді жақсы тыңдап тұрмыз. Я, теледидардың даусын сәл бассаңыз, біздің даусымыз жақсы естілетін болады, я? Мына сіздердің Салтанат ханымға сұрақ қояйын деп едім. Я, қандай сұрақ? Мына жиденің, жаңағы айтып отыр ғой, мына кісі вот қымбат рубашка болады ғой, который қимайтын. Я. Бақтыруға қимайтын рубашка. Соның мына жағасы, ішкі жағасы кішкене жыртылған болса, соны былай кері аударып, қалай тігуге болады екен? Осы мен естіп едім, солай істеп жатады деп. Соны қалай істеуге болады екен? Кері аударып па? Кері аударып. Қайлы қалай істеуге болады? Жақсы. Рахмет, сұрағыңызға көп рахмет. Енді оны нағыз маман тігінші дизайнер Салтанат өзі айтып берсін. Салтанат, қалай жасайды оны мен түсіне алмай тұрмын, кері аударып дейді. Иә, кері аударып жасауға болады. Яғни мына оң жағы емес, теріс жағын пайдаланып па? Тігістері көрініп қалады ғой. Көрінбейді. Оның іш жақтарын сөгіп аламыз. Оны іш жақтарын сөгіп алғаннан кейін керісінше оң жақ бетіне қоямыз. Екі жақ шетін ауыстырып, сөгіп, қайтадан тура солай тігіп шығуға болады. А, иә. Яғни теріс жағын міне теріс жағын сөгітіп аламыз да, сөгіп. Сөгіп. Оң жағын қылып қайтадан тігеміз де. Білінбес үшін. Білінбес үшін қайтадан тура сондай шовпен тура солай қылып тігіп шығамыз. Керемет. Оны да біз ескере жүретін боламыз. Міне қазір тігіп жатырмыз. Шовтары білінбеу үшін мынаны үстімен тігіп шығамыз. Қандай киімдер тіккенін айт сізге? Маған негізі мужской костюмдер ер азаматтар костюмдері қиын емес пе? Жоқ, қиын емес. Басында енді тіге білмеген адамға ол қиын болады. Негізі тігіп жүрген адамдарға ол оңай және әдемі. Көбінесе қазір ер адамдарда көбінесе іштері шыққан солар кісілерге киім табу ыңғайсыз болады ғой. Көбінесе бойлар ұзын, размерлері келе бермейді. Сондай кісілерге әртүрлі ғып. Енді тігісті біз көрсеттік қой, енді көрермендерге жұмысты көрсетейік. Салтанат сосын әрі қарай жалғастыра берсе. Әттең уақыт шектеулі. Кейде айтады, неге асықтырасыңдар осы жұмыс жасап жатқан кезде деп. Қапа болады, ренжиді маған. Бірақ әттең барлығы санаулы. Минут секундынан дейін асық бетпеу керек, сондықтан ең басы қалай жасалуы екен айтып өттік. Міне осындай жігіттерге арналған жемпір жидесімен осындай киім шықты. Керемет, көп рахмет сізге Салтанат. Алла разы болсын сізге. Әдемі жұмыс шықты. Құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kasterka.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ал дәл қазір арнада Бозторғай телехикаясы, одан кейін әйел бақыты бағдарламасы. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Болашағымыз бірлікте. Біз сіздермен біргеміз. Арна қосылып болсын. Сау болыңыздар.